Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында тұрғындарға бір қатар қызмет көрсету түрлері тиісті деңгейде көрсетілмейді. Медициналық қызметкерлер жұмысына кешігіп келеді. Онымен қоса әскери комиссариаттың мамандары орнында болмай шықты. Осы және өзге де олқылықтарды Нұр Отан партиясы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясы жоспарлы рейд барысында анықтады. Партиялы бақылау комиссиясының мүшелері әуелі агрегатты салыстыру бекетінің таныс-тіршілігімен танысты. Мұнда жұмыс таңғы 9-дан басталады. Алайда жүргізушілер мұны біле тұра таңғы 5-те тіпті түнгі 3-тен келіп кезегін тосып тұрады екен. Міне мына ұзын сонар автомобиль кептелесі соның дәлелі. Приехал переоформить машину, поставить другую на учет. Мұнда таңғы 8-ден келіп кезегімді 3 сағат бойы тосып тұрмын. Мен мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына өз меншігімді есептен шығару үшін келдім. Алдамына көлігімді сатамын. Агрегатты салыстыру бекетіндегі криминалистер күніне 250-300-ге тарта жеңіл жүк көліктерін тексерістен өткізеді. 8 машинаны бекітілген стандарт бойынша 10-15 минуттың ішінде тексеріп шығады. Время оформления должно превышать 20 минут. Көлікті тұлғаның атына рәсімдеу үшін 20 минут кетеді. Құжатты дайындауға 2 сағаттан астам уақыт жұмсалады. Сондай-ақ мұнда біз қызметкерлердің жұмысын бейне бақылау камералары арқылы үнемі қадағалап отырамыз. Осылайша олардың клиенттерге көрсетіп жатқан қызмет сапасын бақылауға болады. Бұдан кейін партиялық бақылау комиссиясының мүшелері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында ұсынылатын қызмет түрлерінің сапалы орындалуын бақылады. Нәтижесінде бірқатар олқылықтар табылды. Мысалы, психиатр-нарколог дәрігерлер жұмысына 1 сағат кетеді. Алдындағы бір кездесуде медицина қызметкерлер сағат 16-ға дейін ғана жұмыс істейтін болатында. Қазіргі кезде біршама жұмыстар істелінді, енді олардың жұмыс күні таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін. Бірақ әлі де болса олар сенбі күндері жұмыс атқармайтындығы анық болып отыр. Осы жерде жүргізуші куәлігінің берілу тәртібі, көлікті тізгіндегендер емтиханды қалай тапсыратындығы іс жүзінде тексерілді. Халыққа қызмет ету үшін екінші бір қызмет келу керек еді, бұл әскери комиссариат. Бірақ бүгінгі қызметкерлермен әңгіме барысында байқағанымыз, әлі де болса әскери комиссариатпен жұмыс келіссөз ретінде ғана жүріп жатыр, әлі нәтижеге жеткен жоқ. Рейд барысында табылған олқылықтарды партия өкілдері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының әкімшілігіне тез арада түзетуді тапсырды. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.